қолға түспейтін ерекше жері алаңсыз бостандығы. Өзге дүниенің ащы тұщысын түгелдей ұмыттыратын жанды қызуы аңшының әңгімесі, құсы, тілегі мен қуанышы, тумағалы батыры, қыран серігі болады. Анда-санда алмаған зат қажытпайды. Өйткені алты күнде қызыл түлкінің құйрығын лаңдатып тұрғандай болады. Бір тасты қағып шығып, екіншіден томаға тапқанда, сылқос қағушының алдындағы қорымға томаға салынған жалаң басқаран келіп белсеніп, кірпік қақпай қалады. Жындап қаққан жар тастың жарық-жарығына от көзімен шаншылады. Сол кезде аңшы да қиялмен алдын ала шауып, қазір ана жақтан шығады, жоқ, анау алаңда қауышының алдынан буаңдап жөнеледі деп аш қыранмен бірге еріксіз жауаптайды. Ұзақ күнді сол сияқты жанды үмітпен өткізіп, үйге келгенде белшесі таянып, ас ішіп тынықтанып, алдыңғы күнге үміт артып, өткен күнде көргенін айтып, ақын тілінде шешен тілінде әңгіме қылғаны қызығы мол толық өмір екеніне дау. Онымен салыстырғанда әншейін өмір шала-жансар, оты жоқ, гүлі жоқ сұр өмір сияқтанады. Аңшылықта үміт көп, қуаныш көп, ыстық оттай минуттар көп, мағыналы өмір.